Біреудің ойымен өмір сүргенше, үйіңдегі бала шағаңа қара. Уақытыңды қайғымен өткізгенше, барлық махаббатыңды балаларға бер. Олардың өсіп жетілуіне шынайы аналық махаббатты берген кезде, сенің үйіңде ғана көк тудың желбірейтіні анық. Болашақ мүмкін сенің балаң елбасы шығар, мүмкін болашақ сенің балаң тіптен қазақтың көк туын көкке көтеретін азамат пен азаматша шығар. Ал сен болсаң, болмайтын нәрсеге ренжіп, қамығып, ол балаларға айқайлап жүрсің. Тіптен ашуыңды балалардан алып, бүкіл ызаңды оларға төгіп, ұрып соққанша мейірімділік беретін шығарсың. Қателеспе, қыз, қателеспе. Баладан ешқашан өшіңді алушы болма. Ол сенің балаң, ол сенің туың.